Алдыңғы шығарылымда Шымкент туризмінің даму деңгейі туралы айттық. Шығарылымның жалғасы ретінде бүгін дәл сондай көрсеткішке жетудің қыр-сырына үңілуге тырысамыз. Шымкент саңқырлы қала. Шаһардың бұл қасиеті қазіргі таңда туризмнің бірнеше даму бағытын айқындап берген. Ол тарихи мәдени туризм, экотуризм, гастрономиялық және индустриалды өндірістік туризм. Тарихи туризм негізін қаланың 2200 жылдық өткенінен алады. Бұған айғақ болған көне ескерткіштер мен мавзолейлер қала маңында қалған. Біз оларға көз жүгірту үшін сайрамға барып келушілермен біраз әңгімелестік. Әлі көрген жоқ, мен де бара тұрмын. Қазына іште келіншектен сұрап алдым, бұлай барып екіншіге барсаң Мария Манаға барасың, ары қарай тағы бір атаның басына барасың, сияқтарды көремін қалай болады. Сонда кезең-кезеңмен жүріп өтесіз, иә, сонда бір жетеуі ма сегізіне барасың деді ғой. Сол мен бір күніңіз кетеді соның өзі. Иә, соның өзі бір күніңіз кетеді. Мынандай үлкен болып кетеді деп ойламаппын, күшті болып кетті. Арнайы келдіңіз бе? Шымкентті. Жиі келесіз бе осылай зират мақсатымен? Көп келеміз, иә. Мұндай зират жасаудың мақсаты не, сонда жиі-жиі келіп тұрудың мақсаты? Мақсаты дәстүр ма, әлде наным сенім бе, қалай ойлайсыз? Дәстүр шығар, сенім шығар. Не дейміз, осы ата бабалар аруақтары қолдап қуаттатсын дейміз. 10-11 ғасырда ислам дінінің ең алғашқы Орта Азияға таратқандарының біреуі Ибраһим атамыз. Бұны шетелдің көп жерлерінен кеп көреді, не только зияратқа келеді, туризмді дамыту үшін кеп көріп, мысалы үшін Германиядан, Түркиядан, Россиядан көп адамдар кеп көреді. Мен ойлаймын, не только зиярат үшін, олар туризм қызығып келуі мүмкін да оларды. Көбісі айтады, мына дәретхана қылып қойсыңдар, дәретхананы платный қылып қоймайсыңдар ма, тазалайсыңдар ғой өзің анам. Енді біз айтамыз, біз өзімізге қанағат. Халық үшін қазір мен Қазақстан адамдар келеді, көреді, сөйтіп қуанып кетеді де, мысалы үшін ана мына көрші Өзбекстаннан келеді, кіру платный ма деп келе сап сұрайды. Мен айтамын, бесплатный дәретхана үшін бесплатный десем, ой жақсын жақсын деп кетеді де, ол қалай сізге ұнамайды? Ана жаққа барып айтады ғой, мысалы үшін айтпайды ма, Шымкентке бардық, Қазақстанға бардық, барсақ бәрі нәрсе бесплатный, қазақ жомарт жомарт деген, конечно, қолы ашық екен дейді. Ол кімге ұнамайды? Иә, дегенменде иә, біз экономикалық пайдамызды да ұмытпаған жөн деп ойлаймын. Жоқ жоқ жоқ, экономик пайдамызды айттық қой бағана. Мен өзім политик емеспін, не емеспін да, самолетпен келеді, таксиге мінеді, гостиницаға қонады, мына кафелерге кіреді, тамақ ішеді. Ол по-любому элементарный нәрсе да. Енді именно осы жерге бір сумма қоямыз деген, енді біз білмеймін басшылар не десе сол. Бірақ халықтың да айтқанына құлақ асады дейсіз ғой, иә? Конечно конечно, халық көпшіліктің айтқаны бәрібір көпшілік қой бәрібір. Кемшіл тұстар бар ма қызмет көрсету жағынан, сапа жағынан? Енді әрине әрине, енді қызмет көрсетуде енді кемшіліктер жоқ емес, бар. Біз енді осы қандай осы мейрамхананың әкімшілік администраторларын, мынау гид экскурсоводтарды, одан бөлек мынау кафедегі рестораторларды біз жыл сайын оқытудан өткіземіз. Биыл мысалы осы оқыту курстары өтті, 90 қызметкер тиісті сертификаттарын алды. Енді қалада айтып жатырмын ғой, 144 орналасу орындары бар, 2,5-нан аса тамақтану орындары бар, гид экскурсоводтар жұмыс жасап жатыр 40-тан астам. Енді барлығы бірдей емес, кейбір жерде кемшіліктер болады, біз бірақ оны оқытып олардың дәрежелерін көтеріп жатырмыз. Сонда бар мәселе бұл жерде тек қана кадрдың әлеуеті, тәжірибесі жағынан ғана олқылықтар болуы мүмкін, қалғанының барлығы ойдағыдай, иә, жақсы. Енді ойдағыдай деп айтсақ болады, бірақ біз бір орында тұрған жоқпыз, біз инфрақұрылымды жақсартып жатырмыз. Мысалы айтып кететін болсам, биыл теміржол вокзалы толық реконструкциядан өтті. Бұл өте керемет дүние. Иә, оны көрді. Иә, бұл өте керемет дүние. Бұрындағы қандай жағдайда теміржол вокзалы болды, қазір қандай жағдайда? Ол жер мен көктей. Одан бөлек қазіргі таңда осы жылдың соңына дейін жаңа теміржол, жаңа әуежайдың несі ашылады, терминал ашылады. Бұл да өте керемет дүние туристер үшін. Жаңа терминал ашылғаннан кейін бізде жаңа халықаралық бағыттар көбейеді. Бұл да Шымкент қаласының туристік әлеуетін одан да арғы жылжытуға мүмкіндік береді. Жөндеу жұмыстарынан кейін Шымкент сапаржайының сыйымдылығы 2500 адамнан 6500 адамға дейін артқан. Жазда тіпті бір күнде 10 000 жолаушы қабылдап үлгерген екен.
көлем үлкен орда ғой. Бұл вокзал жөндеуден өткен мен әлі кішкентай сияқты болып көрінеді. Әрине, бұл Шымкент қаласы үшін кішкентай вокзал. Бірақ жөндеу жұмыстары жасалды. Амал жоқ. Бар мен қанағатым. Дұрыс қой, әрине вокзалдың үлесі көп, ол туристік. Себебі вокзал дейді, ол ең бастысы қаланың қақпасы болып табылады. Туристер келген кезде ең бастысы вокзалға, аэропортқа көңіл бөледі. Қазіргі уақытта адамдардың енді бізге рахметін айтып кетіп жатыр. Өйткені біріншіден қолайлы, екіншіден қазіргі заманға сай жасалған, ішінде барлық жабдықталған, инфрақұрылымы да 100% ауыстырылған. Базан ничего болот, жақсы. Кемшілік тұстары бар ма байқаған? Енді байқамадым, іштеңе отырмын. Үлкен адам шаршап қаламыз ба? Білмейді екен, бірінші рет келуіммен. Өмір бақи Шымкентте өмір сүрдіңіз, бірақ базал... Бірінші мәрте келуім, иә. Мәссаған. Ондай да бола ма? Ондай да болады екен. Сізде қызық екенсіз, вокзалға бірінші рет келіп тұрсаңыз. Бірінші рет келіп тұрмын. Сонда үнемі әуежаймен жүресіз бе, әлде қатынайсыз ба басқа қалаларға? Басқа жаққа бармағанмын, еш жаққа жоқ. Мәссаған. Шымкентте, Шымкенттің өзінде қай жерге бардыңыз? Парктерге мүмкін жиі барасыз, Арбаттарға. Енді вокзал өзгеріп жатыр ғой. Иә. Өзгерісін қалай бағалайсыз? Жаңа күшті, ұнап тұр, жақсы әдемі. Бұдан да жақсы болу керек пе, әлде қанағаттандыралық па? Қалай ойлайсыз? Енді бұдан да жақсы болса, болсын, өзі жақсы ғой, күшті болады. Өте жақсы баға беремін. Басқа қалаға қарағанда Шымкент арзан ғой, бәрібір де Шымкент жақсы қала. Күшті, жақсы. Шымкент несімен жақсы тағы да, туристер үшін? Енді Шымкент өзіміз туып өскен жеріміз ғой, күшті, бәрі қолайлы. Сыртқы елдерден көп адамдар келіп жатыр ғой, жылылығымен, сұлулығымен деп ойлаймын өзім. Қалай ойлайсыз, туристерге қаншалықты жақсы жағдай жасалған бұл жақта? Енді 100% демесем де 70-80% жасалған ғой жағдай. 100% болу үшін не жетпейді? Енді табиғаты бәрі жеткілікті ғой, енді не жетпейді деп айтсам болады, бәрі жеткілікті бойынша. Енді сыртқы елдер білмегеннен кейін келмейтін шығар көбінесе, әйтпесем тауымыз бәріміз жақсы ғой. Шетелдіктер келген кезде бұндай жерді біз алдын білмеппіз. Неге жаңағы былай үлкен ретте осы өңірлеріңізді жаңағы сіздер промоушн жасамайсыздар? Неге жасамайсыздар деп айтады. Арасында жаңағы BBC-дан мысалы Түркістан туралы, Түркістан облысы жайында көріп қаламыз дейді мысалы Ұлыбританиядан келген жаңағы туристеріміз, немесе Еуропадан келгендеріміз. Бірақ былай ол периодик тұрда орын алады да, нақты былай жұмыс жаңағы айына бір рет көрсететін немесе аптасына бір рет көрсететін жұмыс жасалып жатқан жоқ өкінішке орай. Сондықтан олар келген кезде бірақ жаңағы танып жатырды. Енді ол адамға байланысты ғой, мен басқа облыстар қалай жұмыс жасап жатқан қандай біз болдық ашығын айтайын. Басқа аймақтарға қарағанда бір түбе кішкене жоғары тұр Шымкенттің қонақжайлығы. Енді ол жақта да осындай қонақжайлыққа келуге болады. Бірақ оны меніңше меніңше қарқынды көбірек тезірек беру үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Енді қонақжайлық деген ол адамның бойындағы дүние ғой. Адамның бойындағы осы Шымкент қаласы шыны керек қонақжай бағана өзіңіз айтпақшы. Бірақ енді не істеу керек, енді жұмыс жасау керек, бағана қызмет жағын жақсарту керек. Ізденіс керек әрине, иә. Сіздер басқа аймақтармен бір біріңізбен тәжірибе алмасып тұрасыздар ма? Мысалы солтүстік аймақтарда, Ақмола облысында қаншама туристік орталықтар бар? Қазір енді туристердің баратыны зиярат ету туризм көбінесе. Ал зиярат ету туризмі бізде де бар. Себебі Қожа Ахмет Яссауидің ата анасы Шымкент қаласында жерленген, кесінесі Шымкент қаласында, зиярат ету Шымкент қаласынан басталу керек. Құштасатын тұстары бар Самарқанд қаласына баратын туристердің, Шымкент қаласына келетін туристердің арасында. Сондай. Осындай сыртқы байланыстар осындай. Бағана төрт облыс бар. Түркістан қаласында дүңгіршек асық ақпараттық, Самарқанд қаласында бұрыш бар. Түркістандағылар айтатын мысалы, біздің туристер көбі Шымкенттен келеді де, бір күнде Түркістанға қарайды, қайтадан Шымкентке қайтып кетеді, біз туристерімізді көп ұстай алмай қалып жатамыз дейді. Ал сіздер керісінше айтасыз, Түркістанға баратын турист бірінші Шымкентке келу. Бұл жерде бір бәсекелестік жоқ. Енді мен айттым ғой, дүңгіршекті қойған мақсатымыз тікелей ұшақпен келетін туристерге Шымкент қаласын жарнамалау. Сол ғана.